Сәлем достар, армысыз ағайын, есімім Аида Қыдырбай, арнама қош келдіңіздер. Мен әлемдегі жаңалықтарды, әсіресе Украина Ресей арасындағы соғысты өрем жеткенше, санам жеткенше, тәжірибем жеткенше талқылап жүрген қазақ тілшілерінің, шетелдегі қазақ тілшісінің бірімін. Және Киевте 10 жылдан бері тұрамын, мемлекеттік арнаның тілшісі болғам. Тек мемлекеттік арна ғана емес, әртүрлі арнаның осы Киевтен ақпарат жазып жүрген тілшісі ретінде қызмет атқарғаным бар. Бірақ бүгін менің арнамда ерекше тақырып болғанда өзімнің еліме қатысты ақпараттарды талқылаймын. Оның ішінде жаңағы конституция, тармақ, 9-шы бап, жаңағы 2-ші тармағына, 1-ші тармағына қатысты жаңалықтар. Оның ішінде мемлекеттік тіл қазақ тілі және кеңсе тілі, орыс тілде мемлекеттік тілмен тең қолданып жүрген, енді мен айтпасам да, шетелдегі қазақ отырып, мен айтпасам да сіздер өте жақсы білесіздер. Қазір осы менің арнама 45 жылдан бері Германияда тұратын қазақты шақырып отырмын. Есімі Сүлеймен аға Шатқам. Бұл кісі жаңағы өзі қазір тарихын айтып кетер, бірақ өзінің Ресейдің, орыстың саясатына қатысты әке шешесі Қазақстаннан қашып, жаңа өзі Иранда туылған, одан кейін Түркияда өмір сүрген, қазір енді Германияда тұрып жатыр. Былай қарап отырсаң, мен де орыстың тікелей саясатынан үстіп соғыстан қашып жүрген енді қазақтың бірімін. Қашып болғанда тікелей мағынасында да қолдануға болады. Украина Ресей арасындағы соғыстың салдарынан Европаға босқын ретінде кеткен қазақтың бірімін. Енді ол кісі аға буын, мен жаңа буын, орта буын, екеуміз де тікелей жаңағы орыстың саясатынан, орыстың зобалаңынан зардап тартқан шетелдегі қазақтың біріміз. Сүлеймен аға бүгін енді сіздерге эфирге шығып, жаңағы менің бірқатар сұрақтарыма жауап береді. Ал сіздердің тараптарыңыздан менің арнамда осы ары қарай көру үшін және қазақ тіліндегі ақпараттардың, қазақ тіліндегі контенттің YouTube алгоритмі бойынша көп көрілуін көмектескілеріңіз келсе, әрине әдеттегідей лайк, дизлайк және сіздердің тараптарыңыздан комментарий күтемін. Олай болса, Сүлеймен ағаға сөз, өз туралы қысқаша айтып берсін. Ассалаумағалейкум, қадірменді ағайын. Әрине жаңалықтардың бәрін естіп жатырмыз. Менің аты жөнім Сүлеймен Шатқам, 1957 жылы Иран Республикасында туғанмын. 1980 жылдан бері осы Германия Мюнхен қаласында тұрамын. Әрине күнделікті жаңалықтарды Қазақстанның хабарынан тыңдап отырамыз. Әрине болып жатқан елдің ішіндегі жаңалықтарды тыңдап, әрине кейде жаныңды ауыртатын жағдайлар естіген кезде қобалжып отырамыз. Қолдан келер істі. Әрине біз міндетіміз қайда жүрсе де елдің шашбауын көтеру, елдің егемендігі біздің болашағымыз. Сіз енді нақты осы қазақ қауымдастығын басқардыңыз да, бірталай болды. Германияда нақты не істеп жүрсіз, сол жөнінде айта жөніңізші? Біз қазақтың қамқор ретінде қазақтың диаспоралардың жағдайын Қазақстанмен байланысты күшейту үшін көп жылдарда араласып келе жатырмыз. Әлі бүгінге дейін сол жат елдегі ұрпақ жоғалмау үшін елмен қарым-қатынасын жалғастыруға үлес қосу жүрген жайымыз бар. Қазір енді қазақ қоғамында ең қызу талқыланып жатқан тақырыптардың бірісі осы ата заңдағы тіл мәселесіне қатысты ақпарат қой. Сіздің айтып өтетініңіз осы қаншалықты маңызды, осы тәуелсіздігіміздің 35 жылында тіл мәселесі енді қазір тағы алдыңғы орынға шығып тұр. Украина мен Ресей арасындағы соғыс бар. Көршіміз мысалы осындай енді зобалаң көршіміз бар. Біз деген енді тең саясатты ұстанатын халықпыз дей тұрғанмен де осы ата заңның осы тіл тұсына қатысты сіздің пікіріңіз қандай? Шетелдегі азамат ретінде айтып беріңізші соны. Әрине, әр елдің өзінің ерекше тілі бар, мәдениеті бар, дәстүрі бар, салты бар. Біз енді қазақ тілі болмаған жерде қазақтың болашағы жоқ деген сөз. Сондықтан тіл міндет, оны жалғастыру керек. Елде қайбір елді қолға алатын болса, өзінің ана тілінде сөйлейді. Біздің Ақсы Қосшай бүгінгі таңда біз басқа елдің тілмен сөйлеуге бет тұрып отырмыз. Сол дұрыс емес. Негізінде біздің бүгінгі шетелде жаңа айтып отқан санның өзіне шетелде өскен бәрі сол Россияның теріс саясатына байланысты қуғынға ұшыраған. Біздер мысалы үшін өзімді шет елде туып өстім, ата-бабаларым қуғынға ұшыраған 1928 жылы. Не себепті десеңіз, солақайдың теріс саясатына байланысты. Елдің тағдыры да, елдің болашағы да тілмен байланысты. Тіл міндетті түрде қазақ тілі болу керек. Бірінші орында қазақ тілін кез келген, енді біз басқа ұлттардың өкілдері біздің елде өмір сүрген болса, оған біз қарсылығымыз жоқ. Оларды қабылдаймыз, бірақ жалпы елдің тілін сыйлау керек. Тіл болмаған жерде ел болмайды. Сондықтан біз тілімізге тәуелдіміз. Қазақтың тілін жасау керек.
Сүлеймен аға екеуміздің біршама тағдырымыз ұқсас, өйткені екеуміз де орыс тілінен тікелей зардап тартқан адамдардың біріміз. Бұл кісінің жаңағы ата-анасы Иранда туған, кезінде жаңағы қуғын-сүргінді көрген ғой енді атаңыз. Мен болсам Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты, осы Ресейдің зобалаңына қатысты Европаға көшуге мәжбүр болған қазақпын. Енді бұл кісі алдыңғы буын, мен өтпелі буын, яғни орыс тілі бізге ешқандай да зобалаң келтірген жоқ деп айтуға екеумізге де болмайды енді, шынына қарап отырсаң. Қазір сіз мысалы елге арасында барып тұрасыз, жиі қатынайсыз өзіңіздің туған отаныңызға. Сол кезде қай жерінен сіздің қарныңыз ашады? Мысалы, Сүлеймен аға орыс тілін білмейді, бірақ елге барған кезде сіз енді осы тілде сөйлейсіз бе? Нақты қазір тікелей қандай зардап көріп тұрсыз? Әрине, дұрыс айтасыз. Енді жалпы біз енді елге барғанда әрине өзінің ана тілімен сөйлегенді армандаймыз ғой. Жалпы әрине 70 жылдың зардабын әлі бүгінге шейін тартып отырмыз. Біз ел болып қалу үшін өзімізден бастауымыз керек. Ел әрбір азамат өзінің үйінде, жанұясында өз ана тілімен сөйлететін болса, көптеген мәселе шешілгендей болады. Біз ұзақтан проблеманы сырттан қарауға қажет емес. Әрбір қазақтың тілдесіп, өз ана тілінде сөйлеуге тиіс. Енді сіз енді Қазақстанға барған кезде, мысалы, көбінесе сіз орыс тілін білесіз ба жалпы? Елге барған кезде осы тілде сөйлеуге мәжбүр боласыз ба? Жоқ, енді мен орыс тілімен шат елде туып өстім, осы тілмен еш байланыс болмаған. Оған да қызығу да тумайды, себебі десем, менің осы шет елде туып өткеннің себебі сол дағдарысқа байланысты. Саяси жағынан қарайтын болсақ, біз ата-бабаларымыз орынсыз қудаланған, олар өзінің ұрпағын жоғалтпау үшін амансыздықтан шет елге қоныс аударған. Сондықтан біз шетелде өсіп, оған қарамастан біз елімізді, жұртымызды әрдайым сағынамыз. Осы елдің қамқорымыз. Қайда жүрсек те Қазақстанның болашағына, егемендігіне қолымыздан келгенше үлесімізді қосуға біздің міндетіміз деп есептеймін. Біздің бір еліміз бар, бір жұртымыз бар, бір отанымыз бар, Қазақстан. Қазақстан әрдайым өз ана тілін қорғау керек. Ұрпағын әрдайым қай жақта жүрсе де оның қамқоры болу керек. Біз енді тілейтініміз еліміздің дамуы әр тілге байланысты. Сүлеймен ағаны Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты, мысалы Украина мен Ресейдің ортақ 2000 шақырым километр жаңағы жері бар, ал Қазақстан мен орыстың 7000 шақырым жаңағы ортақ территориясы бар. Осы ретте бәлкім біздің билік қандай да бір қадам жасауға қорқып отыруы мүмкін ғой. Енді шынымен де қазір орыс өзінің бауырын аямай тұрғанда бізді аясын ба деген сияқты мәселе туындап тұр. Сол ретте бәлкім жаңағы жағдайды ушықтырып алмас үшін осы бір орыс тіліне қатысты тармақты өзгертпей отырған сондықтан шығар. Сіздің ойыңыз қандай? Мысалы, қазір Қазақстан әйтеуір соғыс көрмей бейбіт өмір сүрсе деген бір арманымыз бар ғой енді бәріміздің де. Осы ретте бәлкім бұл заңға бәлкім тиіспегенде дұрыс шығар деген ойыңыз бола ма осы ретте? Жоқ, әлде кеңсе тілі міндетті түрде қазақ тілі болу керек па? Менің ойым міндетті түрде қазақ тілі болу керек. Ал сіздің ойыңыз қандай? Бәлкім сіз өзіңіз көпті көрген адам ретінде басқа ғой енді өреңіз де, бәрі де, біліміңіз де. Сіз не дейсіз? Әрине өте орынды айтып отырсыз, бірақ жалпы енді орыс тілі әрине ол дамыған ел өзінің алдына халқын жақтайтын тілі шығар. Оны әр елдің өзінің тілі болады, оны сыйлаймын мен, құрметтеймін, бірақ орыстың жалпы саясат бізге жағымсыз болып тұр. Себеп десем, ол бізді бағындырып, біздің ана тілімізді жоғалтып, орыс тілін сөйлеген біздің құқықтары жоқ. Әрине біз тәуелсіз өз тілімізді өзіміз қорғауымыз керек. Әрбір қазақ өзінің тілінде сөйлеу керек, өз тілінде өзінің сана сезімін, ойын жеткізу керек. Енді әрине орыстың бүгінгі алып отырған саясаты әрине жағымсыз. Ол енді бұрынғы Совет одағының және соның дамытпақшы болған саясат қой жалпылай. Біз енді өзіміз елміз, тәуелсіз елміз, өзіміздің ана тіліміз бар, сол ана тілімізді қорғауда, жақтауда, жанымызды пида етуге сондаймыз. Сіз енді талай жылдан бері біздің елде туып өспесеңіз де, Қазақстанда өзіңіздің ана тіліңізді осылай жетік меңгеруге сіздің әке-шешеңіз енді ықпал етіп отыр ғой. Сіз қазақшаны жақсы білесіз. Шет елде тұрып қазақшаны қалай жақсы білесіз? Сол жөнінде айта кетсеңіз. Енді менің ана тілім қазақ, қайда жүрсем де қазақ тілін қорғауда, жақтауда өзіміздің міндетіміз. Ол менің өзім тілімді жақсы көремін, түсінемін, басқа халықтан өзімді артық көрмеймін, бірақ жалпы әр адам өзінің тілін сыйлау керек. Енді мен қазақтың мектебінде көрген жоқпын, қазақтың орта тілде өстім, оған қарамастан енді
ана тілім қазақ болған үшін қазақ болып, өмірге келгеннен кейін қазақ болып өмірден кету керек. Енді тілді сыйлау керек. Ол қазақша білмеймін, мен орыс мектебінде оқыдым, мен орыс арасында өстім деген бәрі бір жасанды әңгіме, оған мен сенбеймін. Себебі мен өзімнен мисал беретін болсам, әр адам өзінен бастау керек. Тіл өте маңызды, тіл болашақ, тіл елдің саясаты да, болашағы да тілге байланысты болып тұр ғой. Үстінде қазақтың тілі әрдайым үстем болу керек. Сонда ата заңда ресми тілге қатысты сіздің сұрағыңыз бар ма, жоқ әлде заң сол жүзінде қалып? Бірінші, ана тілде, заңды тілде, халық тілде қазақтың тілі болу керек. Қазақстанда тек қана қазақтың тілі бір тіл болу керек. Заңда енді өзіміздің тілімізде жазылған дұрыс қой, енді талай жыл болды, иә. Заң мысалы орыс тілінде жалпы біз енді жат елде жүріп осы қазақ деп тұрмысып жүрміз ғой. Себебі сол тілі бар, мәдениеті бар. Біздің енді бай, тіліміз де бай, мәдениетіміз үстем. Біз басқа халықтан артық болмаса кемшілігіміз жоқ. Мен енді өзім басқа халықтан қазақ артық деп айта алмаймын. Бірақ жалпы қазақтың дәстүрі, салты ерекше болғанын мен өзім көзім жеткен, басымнан өткен. Адам өзінен бастау керек қой біріншіден. Демек сіздің енді айтпаңыз заң бойынша, ал бірақ енді өзінің тілін дамыту үшін қазақпен қазақша сөйлесін деген сол әңгіме ғой енді, бірақ соны істей алмай отырмыз ғой. Өзіміздің ішімізде екіге бөлінеміз, сырттағы қазақтар өздерінше бір басқа деген сияқты. Бірақ енді Сүлеймен ағаның сырттағы қазақ ретінде айтпағы орыс саясатынан жас буын болсын, Сүлеймен аға сияқты аға буын болсын, қаншама зұлымдық көрген адам ғой енді бұл кісі. Сонда да бұл тікелей нақты орыс тіліне бір айбат шегіп қарсы сөйлеп отырған жоқ. Тек бұл кісінің айтпағы, иә, өзімізден бастап, өзіміз қазақша сөйлеп, бір-бірімізбен қазақша сөйлеп, сыртта жүрсек те қазақша сөйлеп, бір-бірімізбен осындай қазақша контентті дамытып деген сияқты айтпағы сол. Бірақ осы іс қағаздардың орысша жүргізілуі қаншалықты қауіп бізге? Соны айтыңызшы, Сүлеймен аға. Енді тәуелді адам баласы тәуелді болмау керек қой. Енді Қазақстан егемен ел деп отырмыз, тәуелсіз ел деп отырмыз. Сондықтан өзі басқа елдің жазуына, сызуына, мәдениетіне тәуелді болмау керек. Қазақстан өзінің ана тілінде жазу керек, өзінің қазақ тілінде жазып, қазақ тілінде жариялау керек. Бүткіл ақпараттың бәрін, бүгін мысалы үшін Қазақстанның хабарын тыңдағанда жартылай орысша, жартылай қазақша болғанда, орысша түсінбейтін жат елде де қазақша жиі түртті. Бұл әділетке қарсы. Әр қазақ өзінің ана тілінде бүткіл елдің болып жатқан жағдайын білу керек. Білуге тиісті. Иә, аға, оныңыз жөн. Шынымен де әсіресе шетелдегі қазақтар, мысалы біз жаңалықты оқыған кезде, жаңағы контентті тыңдаған кезде көбінесе орыс тілді контенттер де бар, және орыс тілді контенттер басымдық беріледі, иә, жаңалықтарды көбінесе. Бірақ осындай қазақ тілді контенттерді қолдап кетіңіздер, ол үшін әрине жаңағы комментарий жазыңыздар, өйткені Сүлеймен аға бәрін оқиды, менің арнама жазылған, және нақты сіздердің тараптарыңыздан сұрақ болса, Сүлеймен аға жауап беруге дайын. Және Сүлеймен аға туралы тағы айта кететін болсам, 40 жылдан астам сіз шетелде тұрасыз ғой демек, иә? 40 жылдан астам. Қарап отырсаң, сен 86 жылда 45 жылдан бері Германияда тұрады. Сіздің ортаңыздағы қазақтар да қазақша сөйлей ме? Жалпы Германиядағы қазақтар туралы бір-екі ауыз сөз айта кетіңізші біздің көрерменімізге. Ортаны бейімдейтін халық қой, мысалы қазіргі таңда шет елде қазақтардың бәрі қазақша сөйлетіп айта алмайды, бірақ орта жұтады. Сондықтан біз сенетіміз жалғыз Қазақстан ғой. Сол балдарды, ұрпақтар әр жыл сайын Қазақстанға орнатып әкелеміз, сол қазақ болсын деп. Себебі балабақшадан бастап сол неміс тілінде, орта неміс тілі болғаннан кейін орысша тіл ашары сол орыс немісше басталады. Сондықтан үлкен буын болмаса, жастар енді жалпылай орта жұтып жатыр. Оған енді біз күресеміз, қанша айтқанмен де қарым-қатынас еліміз, жұртымыз Қазақстан деп атсалысып жүрген жайымыз бар, иә. Енді сіздің алдағы жоспарыңыз қандай? Bir елге келіп, қарттық шағыңызды елде өткересіз бе, жоқ әлде бала шағаңыз осы Германияда болғаннан кейін Германияда боласыз ба? Жалпы өзіңіздің өзіңіз туралы, өзіңіздің жоспарыңыз туралы да бір-екі ауыз айта кетсеңіз. Мен енді жалпылай 3 жыл болды демалысқа шыққанмын, сондықтан мен уақытын көбінесе Қазақстанда өткіздім. Қазір қаңтардың басында осы Германияға келгенмін, алдында 6 айдай Қазақстанда жүріп келдім.
енді биыл сәуірдің басында және Қазақстанға барамын деп отырмын. Сол 3-4 ай сол жаққа өткізіп, қанша айтқан кеше келгенмін, жылда бір 4-5 рет барып келгеннің өзінде, келгеннен кейін бір аптадан кейін Қазақстан сағына бастайсың. Себебі сен бұл отан, ел, жұрт, адамды аңсататын жағдай, қазақтың елі де болашағы да зор деп ойлаймын. Бірақ әрине қазіргі күрделі жағдайда біз қолымыздағы соған атсалысып, осы індетті қарсы күресіп жоғалту керек. Бізге тіл керек, тілдің байлығы керек. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын енді. Сіз енді қазақ қоғамын айтып отырған ақ батасыз ғой енді Сүлеймен ағаның. Бәрібір де ұлтараздық бірліктен бұрын өзіміздің ішіміздегі бірлік керек. Мысалы, Украинадағы соғыс басталмас бұрын орыс бірден лап етіп кіре қалған жоқ қой. Ең бірінші жаңа тамырын басып көріп, Донбасс жақты бірінші басып көріп, Лугансты алып көріп, шекарадағы украиндардың жаңағы миын айналдырып барып кіріп отыр ғой енді елге. Яғни өз ішіміздегі бірлікте өте маңызды ғой, енді ол ақиқат факт сияқты нәрсе ғой, бірақ шын мәнінде де осы отанның қадірін, тілдің қадірін, өзіміздің қазақ екеніміздің маңызды екенін сырттағы қазақтар көп біледі. Оны 15 жылдан бері шетелде жүрген мен де, 45 жылдан бері жаңағы Германияда жүрген Сүлеймен аға да жақсы біліп отыр, бірақ оны түсіндіру үшін де әрине тек осындай сөзбен емес, оны шынымен де тұрып көру керек, иә? Шетелде тұрып көрудің өз қиыншылығы бар ғой, енді оны айтудың да қажеті жоқ, иә, Сүлеймен аға? Сіз пікіріңіз бір ауыз. Елдегі бір қазақ болып қалу үшін шетелге шығудың қажеті жоқ, бірақ жалпы әр жерде жүрсек те өзінің ана тілін сыйлайтын болса, көптеген мәселе шешілетін сияқты. Мен қазақтардан тілейтінім, енді отандастардан жалынып тілейтінім, өз тіліңізде сөйлеңіз, бала шағаңызды үйде тәрбие беріңіз. Адам баласы өзінен бастау керек. Әр жанұя өз баласын сағатын тәрбие беретін болса, сіз көптеген мәселе шешілетін сияқты. Орынды. Әрине, кез келген қазақ өзінің ана тілінде сөйлейтін болса, әрине қазіргі таңда кейбір қалай айтуға болады, жағымсыз жағдай. Енді қанша айтқанмен қазақ тілін өзіңе келді. Енді билікте отырғандардың бәрі түсінетін жағдай келді ғой. Қазір таңда біз өзімізді сыйламасақ, өзіміз құрметтемесек, ешкім келіп сені сыйламайды, ешкім сені керек қылмайды. Қайда жүрсең де адам баласы өзін сыйлауды білуі керек. Осылайша Сүлеймен ағаға үлкен рахметімізді айтамыз. Енді ары қарайда шынымен де бұл кісінің басқа да тақырыптар бойынша пікірін, ойын білгілеріңіз келсе, онда міндетті түрде жаңағы комментарийға сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Келесі кезекте біз Сүлеймен ағаны тағы да осылай эфирге шақырып тұрамыз. Және айта кететінім, бұл кісінің жаңағы ақпаратта жазылмайтын, көп қазақ білмейтін ең бір қадірлі тұсы осы шетелдегі қазақтардың басын қосып, шетелдегі қазақтардың ғана емес, балаларының басын қосып, жаңағы дискотека ұйымдастырып, жастар бір-бірімен таныссын, жастар бір-бірімен жаңағы бір-біріне ғашық болсын деген саясатты ұстанып жүрген кісі. Мен ең алғаш естігенде өте таңғалғам. Шынымен де балаларды таныстыр өте маңызды, өйткені біреусі осы шетелде тұрғаннан кейін біреуміз Бельгияда, біреуміз Германияда, біреуміз Испанияда, енді біреуміз Киевте қалдық деген сияқты. Бәрібірде енді болашағымыз балалар ғой, сол балаларды таныстыру арқылы өзі үлкен кісі болса да, мысалы 60-тан асқан, сол дискотеканы ойлап жүрген, сол әсіресе шетелдегі қазақтардың балалары бір-бірімен, жастар бір-бірімен араласыншы, бір-бірімен үйленшінші, бір-бірімен қатынас құрсыншы деп жүрегі ауырып жүрген азаматтардың бірі. Сондықтан Сүлеймен ағаға үлкен рахметімізді айтамыз. Ал сіздердің тараптарыңыздан бүгінгі формат қалай? Ұнады ма? Осындай елге қатысты ақпараттарды талқылап тұру жалпы менің форматымда бұрын болмаған. Қазір енді ақырын-ақырын енгізіп жатырмын. Сіздердің тараптарыңыздан лайк, комментарий көп болатын болса, әрине мен ары қарай бұл форматты ара-тұра жалғастыратын боламын. Олай болса, келесі кездескенше аман сау болайық.